Елбасы Жамбыл облысында қар көшкіні салдарынан қаза тапқан жауынгерлердің туған туыстарына халқымыздың және жеке өзінің атынан көңіл айтты. Мемлекет басшысы марқұмдардың отбасына жан-жақты көмек көрсетілетінін айрықша атап өтті. Үкіметтік комиссия болған жайды анықтайтынын айта келе, алдағы уақытта мұндай оқыс жағдай қайталанбас үшін тиісті шара қолға алынатынын жеткізді. 17 ақпан күні Жамбыл облысында қайғылы оқиға болды. Қар көшкіні салдарынан әскери даярлық жаттығуға жүргізіп жатқан 7 жауынгер қаза тапты. Жауынгерлік борыштарын ақтау кезінде қазаға ұшыраған әскери қызметкерлердің ата-анасына мен туған туысқандарына өзімнің және қазақстандықтардың атынан көңіл айтып, қайғысына ортақ екенімізді білдіремін. Сіздердің ұлдарыңыз әскери борышын абыроймен өтеген нағыз отаншыл еліміздің азаматтары болды. Менің тапсырмам бойынша үкіметтік комиссия жұмыс істеп жатыр. Және ол комиссия жағдайының мән-жайының барлығын қарайтын болады. Және қорғаныс министрлігі керек уақытында тиісті көмектерді ата-аналарына жеткізетін болады. Көңіл айтудан басталған қауіпсіздік кеңесінің отырысында 2012-16 жылдарға арналған ұлттық қауіпсіздік стратегиясы қорытындыланды. Сондай-ақ әскери техникалық саясат пен Экспо 2017 халықаралық көрмесі кезінде қоғамдық қауіпсіздікті сақтау шаралары талқыланды. Президент әлемдік экстремизм мен терроризмге қарсы тұру басты міндет екенін атап өтті. Бұл ретте мемлекеттік органдарға бірқатар тапсырма жүктеді. Благодаря усилиям органов Казахстана обеспечена внешняя безопасность, внутриполитическая стабильность, несмотря на кризисные явления мировой экономики, трудности в нашей экономике, макроэкономические показатели удалось удержать на приемлемом уровне. Проведен анализ внутренних, региональных, глобальных процессов позволяет выявить наиболее вероятные риски, вызовы национальной безопасности страны в предстоящий период. Сейчас страна находится в ходе обсуждение моего послания и политических реформ, конституционных реформ, которые мы предложили, обсуждается и собирается мнение по этим вопросам, и в основном поддерживается, за что я благодарен.